Өзге жаңалықтар. Алматы облысы үшін өнімді өңдеу, сату өткір мәселеге айналып тұр. Бұл түйткілдер бүгін Сенат төрағасы Қайрат Нәмидің қатысуымен Алматы облысындағы Қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтында өткен кездесуде айтылды. Мамандардың айтуынша, ауыл шаруашылығын өркендету үшін бірінші, өндірген өнімнің өзіндік құнын арзандату қажет. Екіншіден, өндірген өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттырып, сұранысты көбейткен жөн. Үшіншіден, өндіретін тауарды белгілі бір стандартқа жеткізу керек. Сондай-ақ, олар ауыл шаруашылығы өнімдеріне мемлекеттік қолдау көрсету, яғни субсидия беру мәселесінде ортаға тастады. Бүгін кедендік одақтың үштігінде отырмыз. Және бүкіл әлемдік сауда ұйымына кірмекшіміз. Сондықтан ол ұйымдардың басты шарты конкуренцияны сақтау және ауыл шаруашылығы өнімдерін субсидиясын азайту. Сондықтан біздің ауыл шаруашылығымен айналысатын ұжымдар соны білу керек, болашақта сол бәсекелестікке дайын болу үшін алдын ала дайындалу керек.